Ақыш Солтүстік Кореяның жүк таситын кемесін ұстап алды. Бұл туралы Құрама Штаттардың әділет министрлігі хабарлайды. Белгілі болғандай, ақша аумағында қолға түскен теңіз көлігі заңсыз көмір экспорттаумен қатар әскери техникаларды да импорттап отырған көрінеді. Ал бұл ақш пен Біріккен Ұлттар ұйымының Пхеньянға салған санкцияларына қарама-қайшы әрекет. Енді тергеуі басталып, кемені тәркілеу бойынша талап Манхэттендегі федералды сотқа жіберілді.